Ал былтыр 69 компания бюджетке 70,4 миллиард теңге аударған. Дивиденд есебінен түскен қаржының 80% үкіметтің үлесі бар ірі кәсіпорындарға тиесілі. Бұл қаржы олардың таза табысының бір бөлігі. Атамекен бизнес арнасы жіберген ресми сауалға қаржы министрлігі осылай деп жауап берді. Онда биылғы есеп тамыз айында жарияланатыны жазылған. Президент тапсырмасына сәйкес биылғы түсім еселеніп, дивидендтер 100%-ға дейін қайтарылуы тиіс. Оған сәйкес үкімет қаулысы 27 наурызда шығарылып қойған. Эксклюзивті ақпар тілшіміз Құралай Пионердің сюжетінде. Считаю, что нацкомпании должны произвести выплату дивидендов государству за прошлый год в размере до 100% от чистого дохода. Дәл осылай деп президент 23 наурызда төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның алғашқы отырысында үкіметке тапсырма берген еді. Қасым Жомарт Тоқаев елбасына күн туған сәтте әрбір тиынның есебі барын ескертті. Бюджетке қайтарылып, жыртық жамалуы тиіс. Қаржы министрлігі берген эксклюзивті ақпарға сәйкес, қазір үкіметтің жалпы 156 компанияда үлесі бар. Оның 118 акционерлік қоғам болса, 38-і жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Биыл олар бюджетке дивидендті 100%-ға қайтаруға міндетті. Үкіметтің 2020 жылғы 27 наурызында шығарған нөмір 142 қаулысына сәйкес акционерлік қоғаммен жауапкершілігі шектеулі серіктестер дивидендтерін, яғни таза табыстың бір бөлігін республикалық бюджетке аудару көрсеткіші 50%-дан 100%-ға дейін ұлғайтылған. Бұл норматив үшін акционерлік қоғам және жауапкершілігі шектеулі серіктес мемлекеттің қатысуымен міндетті түрде орындауға тиіс. Сонымен былтырғы дивидендтер түсімі мынадай көрсеткішке тең. Жалпы акциясында Қазақстан үкіметінің үлесі бар 156 компания болғанымен 2019 жылы оның тек 69-нан ғана дивиденд түскен. Сомасы 70,4 миллиард теңге. Оның 67,56 миллиард теңгесі 53 акционерлік қоғамдыкі, 2,84 миллиард теңгесі 16 жауапкершілігі шектеулі серіктестікі. Мемлекеттік үлес бар акционерлік қоғам мен жауапкершілігі шектеулі серіктестерден дивидендтерді, яғни таза табыстың бір бөлігін қайтаруы акционер шешімі бекітілген соң, әрі аудиттық жылдық қаржылық есептер нақтыланғаннан кейін жүргізіледі. Оның қорытындысы Қазақстан заңнамасына сәйкес тамыз айының соңына дейін белгіленген. Яғни тамызға дейін 156 компанияның дивидендтерін есептеу процесі жүргізіледі. Дегенмен оның барлығы да қырып табыс тауып жатыр деп айту қиын. Мәселен, қаржы министрлігі биыл 13 компанияның жұмысы тоқтайтынын айтады. Әрі іштей қысқартуда жүріп жатқандары жетерлік. Мәселен, үкіметке жылына 120 миллиард теңгеге дейін шығын әкелетін Қазагра 1 сәуірден бастап 7 еншілес фирмасының 3-ін жауып, 1-ін ауыл шаруашылығы министрлігінің балансына өткізіп берген. Соңғы 5 жылда холдинг бюджетке дивиденд ретінде көк тиынды төлемеген. Құралай Пионер, Атамекен бизнес арнасы. Коронавирустың кесірінен шығынға шыраған еуропалық банктер өзара бірігуі мүмкін. Бұл қаржылық институттарды аман алып қалудың жалғыз амалы. Еуропалық орталық банк бақылау кеңесінің төрағасы Андреа Энрия осындай мәлімдеме жасады. Бүгінде кәрі құрлықтағы қаржылық институттардың жағдайы мәз емес. Базалық пайыздық мөлшерлеме төмен, несие арзан. Инвесторлар тарапынан қолдау жоқ. Ұзақ мерзімді жоспардың шығыны көп. Оны жүзеге асыруға банктердің де тұтынушылардың да шамасы жетпейді. Еуропалық орталық банктің басшылары қаржылық және нарықтағы капитал тұрақтылығын қамтамасыз етуге кірісті. Ең алдымен аймақтағы әлеуеті әлсіз, капиталы аз қаржылық институттар тізімі жасалды. Олардың қатарына негізінен қарызға белшесінен батқандар кірген. Естеріңізде болса, Брекситтен бұрын өңірдегі банктер шығындарын азайтып, қызметкерлерін қысқартуға көшкен еді. Әзірге аймақтағы реттеуші органның қаржылай көмек көрсетуге қауқары жетеді. Қазір ол үкіметті қолдау үшін 750 миллиард еуроға мемлекеттік және корпоративтік облигацияларды сатып алып жатыр. Негізінен олар індеттен көп зардап шеккен Италия мен Испанияның қаржы жүйесін тығырықтан шығаруға баса назар аударуда.